Кәрі-құрлықтың экономикасы шатқаяқтаптыр. Әсіресе, еуроаймаққа кіретін 19 мемлекетте жағдай күрделі. Олардың ішкі жалпы өнімі соңғы ширек ғасырдағы ең төменгі деңгейге түсіп кетті. Ара жігін ажыратып алайық, еуроодақтың құрамында 27 мемлекет бар, бірақ соның 8-і еуроаймаққа кірмеген, яғни ұлттық валюталарын қолданады. Қалғандар үшін еуро ортақ валюта. Ал енді одақтағы жағдайда тұтас қарастырсақ, ондағы экономикалық құлдырау 3,5% шамасында. Бірақ осының бәріне қарамастан, Еуропаның орталық банкі базалық мөлшерлемені нөлдік деңгейде өзгеріссіз қалдырды. Қазір ең күрделі жағдай Францияда. Биылғы 1 тоқсанда бұл елдің ішкі жалпы өнімі 1949 жылдан бергі минимумға түсіп кетті. Ал Испанияда 1970 жылғы құлдырау қайталанды. Осы жылдың алғашқы үш айында бұл елдің экономикасы 5% әлсіреген, корольдік жалпы коронавирус пандемиясынан ең қатты зардап шеккен елдің бірі. Қарт құрлықта кеселді ең көп жұқтырғандар дәл осы испаниялықтар. Назарларыңызға халықтық экономика бағдарламасының кезекті санын ұсынамыз. Эфирде Бауыржан Бақытбекұлы. Бір ғана Еуропа емес, ақыштағы жағдайда оңып тұрған жоқ. Мұндағы федералдық резерв жүйесі базалық мөлшерлемені 0 мен 0,125 процент аралығында қалдырды. Бірақ құрылым басшылығы қазіргі қысылтаяң шақта Америка экономикасын қолдауға қажет барлық механизмді іске қосатын мәлімдеді. Биылғы 1 тоқсанда Құрама Штаттардағы экономикалық құлдырау 2008 жылдың соңындағы деңгеймен теңесті. 2 тоқсанда елдегі экономикалық белсенділік одан да төмендеуі мүмкін. Оны басқа емес, жаңағы федералдық резервтің басқарушы кеңесінің төрағасы Джером Пауэлдің өзі айтты. Қаржы саласының білгірлері сәуір мен маусым аралығында ақыштың экономикалық дамуы былтырғы осы кезеңмен салыстырғанда 40%-ке бәсеңдейді деген болжам айтады. Ал жыл орайында Американың экономикалық дамуы шамамен 6%-ке бәсеңдейді. Еуропада тіпті 6,5%-ке. Қытайдың да дамуы баяулап, жыл соңында өсім небәрі 1% төңіректейді. Бұған дейін ресми Бейжің 6% өсім болады деп болжаған. Қытайдан өзге алдыңғы 20 елдің қатарындағы дамушы елдерде де жағдай мүшкіл, орта есеппен алғанда олардың ішкі жалпы өнімі 3,5% азайды. Әргедегі Ресейдің дамуы биыл тіпті 5,5% бәсеңдейді деп күтілуде. Ал біздің елде қолма-қол ақша айналымына қатысты ішінара шектеулер енгізіліп жатыр. Заңды тұлғалар банк шоттарынан қалаған көлемде қолма-қол ақша ала алмайды. Ұлттық банк рұқсат етілетін соманың шекті мөлшерін бекітті. Бұл не үшін жасалып отыр? Анықтап көрдік, енді баяндайық. Ұлттық банктің бұл шешімі ақпарат құралдарында сәуірдің соңында жарияланды. Онда заңды тұлғаларға банк шоттарынан қолма-қол алуға болатын қаражат көлемі нақты көрсетілді, сонымен шағын бизнес субъектілері үшін бір айда 20 миллион теңге, орта кәсіпке 120 миллион, ал ірі бизнес үшін 150 миллион теңге деген шекті мөлшер бекітілді. Бұл жаңалықты ел кәсіпкерлері жылы қабылдай қойған жоқ. Бірақ реттеуші орган өкілдері бұл жаңашылдық көлеңкелі экономиканы тежеп, қолма-қол ақшаның заңды айналымын бақылау үшін қажет деп отыр. Компаниялардың банктік шоттағы қаражаттары олардың жеке активтері. Кәсіпкерлер ол ақшаларын кез келген банктік операциялар арқылы жұмсай алады. Жаңашылдық тек қолма-қол ақша айналымына қатысты. Оның шекті мөлшерін енгізу арқылы біз көлеңкелі экономикаға тосқауыл қоюды көздеп отырмыз. Мұндайда бизнес субъектілері қолданатын ақша операцияларының ашықтығы артады. Бастысы, жемқорлықтың жолын кесіп, күмәнді жолмен табылған ақшалардың заңдастырылуына жол бермейміз. Рас, көлеңкелі экономика мәселесі мұқым әлемде де, біздің елде де өткір тұр. Әсіресе қазіргідей төтенше жағдай кезінде. Мұнай күрт арзандады, әлеуметтік шығындар еселеп артты, сосын енгізілген карантинге байланысты салықтық түсімдер кеміп кетті. Мұндайда мемлекеттік қазына үшін әрбір тиын маңызды. Еліміздің қаржы министрлігі өткен жылдың соңында көлеңкелі экономикадан 800 миллиард теңгені шығарамыз деген жоспарын жариялаған. Кей мәліметтер бойынша, отандық бизнестің шамамен 30%-ы қазір астыртын жұмыс істеп жатыр. Қолма-қол ақшаның шекті мөлшерін бекітпес бұрын ұлттық банктегілер нарыққа әбден талдау жүргізген. Сөйтіп, мынадай статистика ұсынды. 2017 жылы елдегі компаниялар банктегі шоттарынан 1 триллион 600 миллиард теңге шешіп алған. 2018 жылы бұл сома 2 триллион 400 миллиард, ал 2019-да 2 триллион 800 миллиард теңгеге жеткен. Қолма-қол ақша айналымы едәуір артты. Кәсіпкерлердің өзі бұл қаражатты белгілі бір тауар сатып алуға немесе қызметке төлегендерін айтқан. Бірақ солай болса банктен қолма-қол ақша шешудің қандай қажеті бар еді?
картамен төлей салу әлдеқайда жеңіл емес пе? Осындай көңілге күдік ұялататын сауап көп. Бұл бір. Екіншіден, ұлттық банк енгізген шекті соманың көлемі аз емес. Шағын кәсібилердің өзі бір айда 20 миллион теңгеге дейін қолма-қол ақша жарата алады. Салыстырушыны айтайық, өткен жылы орташа статистикалық бір бизнесмен банктегі шотынан 9 миллион теңге алған, яғни бір айда небәрі 747 мың теңге қолма-қол ақша жұмсаған. При этом важно отметить, что в пределах... Бұл жерде бір жайтты нақтылап өткен келеді. Шекті мөлшері көрсетілген соманы бір ай көлемінде шешуге болады деп айттық. Алайда кәсіпкер белгілі бір себептермен одан да көп қолма-қол ақша қажеттесе, қаражаты сақталған екінші деңгейлі банкке себебін түсіндіріп, тиісті құжаттарды ұсына алады. Қаржы институттары оларды мемлекеттік кірістер комитетіне жолдайды. Сол ведомство рұқсат берген жағдайда заңды тұлға олардың банктегі шотынан шекті мөлшерден көп қаражат алуға мүмкіндігі бар. Қолма-қол ақша айналымын шектеу тәжірибесі әлемде бұрыннан бар. Мәселен, кей елдердің фискалдық органдары шекті мөлшерден артық қолма-қол ақша қолданғандарға ірі көлемде айыппұл салады. Мұндайда бизнесмендер салық қызметіне есеп беруге міндетті. Айталық, Еуропалық одақ елдерінде қолма-қол ақшамен жасалатын сауда 15 мың еуродан аспау керек. Одаққа мүше әр мемлекетте әртүрлі шекті мөлшер бар, бір қатарында 15 мыңнан да төмен мөлшер белгіленген. Ал ақшта 10 мың америкалық доллардан көп болмау тиіс. Канадада 10 мың канадалық доллар, Австралияда да осындай сома бекітілген. Бүгінде жалпы сомасы айлық есепті көрсеткіштің 1000 еселенген көлемінен, яғни 2 миллион 778 мың теңгеден асатын келісімдердің төлемі тек қолма-қол емес жүйелер арқылы жүзеге асады. Ал қолма-қол ақша шешуге қатысты енгізілген шекті мөлшер бұл сомадан 7,5 есе көп. Жаңа ереже әлі күшіне енген жоқ. Осы жылдың 1-ші маусымынан қолданыла бастайды. Нарықты реттеудің келесі қадамы ретінде ұлттық төлем жүйесі жетілдірілетін болады. Осы мақсатта ұлттық банк, үкімет, сосын қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі бірлесіп арнайы бағдарлама әзірлеп жатыр. Статистика комитетінің дерегі бойынша өткен наурыз айында елдегі инфляция 0,19% болды. Былтыр тап осы уақытта ол 0,5% деңгейінде тұрақтаған. Жылдық инфляция 6,14%-ке жетті. Оның жоғарылауына азық-түлік бағасының қымбаттау себеп. Елде тағам атаулы 9,13%-ке қымбаттаған. Ал азық-түлікке жатпайтын тауарлардың бағасы 5,5%-ке өскен. Баға дегеннен шығады. Қазақстанда жұмыртқа қымбаттауы мүмкін. Отандық кәсіпорындар биылғы 3 айда 1 миллиардтан астам жұмыртқа шығарған екен. Бұл былтырғыдан 7%-ке кем. Өндіріс көлемі 17 өңірдің 11-інде азайып кеткен. Наурыз айында карантиннің кесірінен жұмысын уақытша тоқтатқан шағын және орта кәсіп субъектілері 29,5%-ке көбейіп 98 мыңға жетті. Осыған ұқсас жағдай соңғы рет 2016 жылы тіркелген екен. Бір жылда жаңағы шағын және орта бизнес сегментіндегі белсенді компаниялардың қатары небәрі 1,5%-ке көбейген. Сөйтіп 165 500-ге жоқтаған. Ал өткен жылдың наурызында жылдық өсім 12,16% болған. Яғни жаңадан ашылып ісін дөңгелеткен кәсібилері әлдеқайда көп еді. Ренкен кезеттің дерегенше жыл ұрайында ашылып, жұмысын белсенді жүргізіп отырған кәсіпорындар 57%-тен 53%-ке дейін азайған. Биыл әскерилер бар күшін жаппай коронавируспен күреске жұмылдырып жатыр. Қалай десек те, бұл да халықтың қауіпсіздігі үшін. Былтырғы қаңтар мен тамыз айларының аралығында осы қорғаныс саласының әлеуетін арттыруға 373 миллиард теңге жұмсалған екен. Бұл жыл орайында қазынадан жұмсалған қаражаттың 4,14%-ке тең. Жалпы парламентте 3 жылдық бюджеттің таныстырылымы кезінде дағдарыс жағдайында халықты қорғау һәм басқаруға 4 триллион 300 миллиард теңге бөлінді делінді. 2020 жылға соның 1,5 триллион теңгесі қарастырылған. Қазір қорғаныс министрлігінің балансында 5 мың нысан бар, олар қоймалар, ангарлар мен казармалар, асханалар мен автопарктер, госпиталь, емхана, тұрғын үй және жатақханалар. Эфирде халықтық экономика бағдарламасы болды. Бүгінгі айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.